елімізде екі жаңа мамандық пайда болады жұмыс күшінің қажеттілігі әсіресе көлік логистика ақпараттық технология туризм және құрылыс салаларында артады ал бірқатар мамандық керісінше жойылып кетуі мүмкін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары ахмади сарбасов осылай деді. оның сөзінше алдағы жылдары өнеркәсіп орындарының тең жартысы автоматтандырылып кәсіпорындар жұмысшыларды қажет етпейді қазірдің өзінде нарықта талап күшейіп отыз жұмыс орнына тек жоғары білікті мамандар қабылданып жатыр вице министр сұраныста болу үшін қосымша білім алуға кеңес берді